әйелін қызғанған Шымкент қаласының тұрғыны жұбайын пышақтап өлтірді. Үлкен ұлы туа сала баласына сезікпен қараған әке әйеліне 20 рет пышақ соққан. Сорақсы сол, бұл айуандықты күйеуі омыртқасына операция жасатып күтініп жатқан ұстазының жағдайын білмек болып келген қос шәкіртінің көз алдында істеген. Куәгерлер марқұмның күйеуі әйелін ретсіз қызғанып қана қоймай, қол жұмсайтын қатыгез болғанын айтқан. Мектеп оқушыларының алдында жұбайын жер жастандырған отағасы туыстарымен полицейлерге мән жайды өзі хабарлап, бұлжытпай баяндаған. Ал анасын жоқтап жетім атанған марқұмның бір ұлы мен екі қызы қасқой әкеге қатаң жаза беруін сұрайды. Папасы, мен тазамын, сөз беремін сізге. Мен балдарым үшін өмір сүріп келатқан әйелмін деді. Мен көзімнің алдында сондай сөздерді айтты, бешара анам.